Tağayınlar qarab otqancha әзілге бастырып отырайық. Мынау баяғыда айтқан екен, бір жаңадан үйленген жігіт көріпке тәуіпке барып айтады дейді. О, көке, біз осы әйелімен кешке дейін нормальный боламыз да, кешке тамақ дегенде разбор басталып кетеді, қырқымайда біз үйде төбелес деген ғой. Сол неден десе, ей шырақтарым, жаңадан үйленген кезде әрбірің бір-бірің бетіңе қарап жексұрып оқығасыңдар. Екеуің екі жаққа курортқа кетіңдер, мүмкін сағынып деген екен, жақсы болып кететін шығар деген екен. Сөйтсе, еркек қырымға кетіп бе, әйелі Кавказға демалысқа кетіп, екісінің демалыс біткеннен кейін звонок етіп жатыр дейді. Жаным, ертең мен ұшып барам, сағат 4-те мені аэропорттан күтіп ал деген ғой. Мағыл деп кесе гүл ал әйелдер дейді. Жаным, күнім деп сүйіп жатса, бір милиция келіп, кешіріңіз азамат, бұл жерде сүйісуге болмайды деген ғой. Қалай болмайды, бұл менің жекеменшік әйелім өзім десе, мен сізге айттым азамат, сүйісуге болмайды, штраф төлеңіз керек. Қанша десе, сізге 50 теңге, әйеліңізге 500 теңге деп айтып дейді. Маған қалай 50, әйеліме 500 десе, жолдас азамат, біздің кавказдықтардың заңы бойынша бірінші ұсталғандар 50 теңге, ал сіздің әйеліңіз осымен 10 мәрте ұсталып тұр деп айтады. Құдай ондайдан сақтасын, шаңырақтары кең болсын, тек әзілге бір қол отырыңыз. Осындай менің өткенде Алматыда бір оқыған жолдасым кепті, оқып жүрген кезде. Сәкен өлдім, ойбай өлдім. Не болды? Бір қызға ғашық болдым, өлең айтып атырым, анан әперіп, бәрібір қарамайды дейді. Өлең шығарды. Шығарып кеш, ақынсың ғой дейді. Мен емес, өлең өзіңнің жүрегіңнен шығу керек, жүрегіңнен дедім. Сөйтсем, не деп шығарайын дейді, ауылында не қымбат мысалы, не қымбат? Соған бағала деген ғой. Сөйтсем аттан келеді, созақтың баласы еп, созақта түйе деген қымбатты білесіздер ғой. Жаным, сен маңдаладағы жайылған түйесің. Мен саған жабысқан кенемін. Сен маған тиесің, мен оған сенемін деп жазды. Солар нормально бір-екі баласымен тұрып отыр екен мысалы. Онда айта берсек әзіліміз көп, тойымызды сәл әзілге берген отырмыз. Сіздер алдарыңыздағы 100 граммнан алу тұрыңыздар. Қуанышта болады, мұны арақ дейді. Талдасаңыз, айқайлап, рахаттанып, ауылыңа қайт деген сөз. Ендеше 100 арақты кім ішпеген? Бұны шәмшағамызда ішіп өткен екен, ішкенде әндетіп, отырар менің отаным, еркелеп өскен ботамын, тойға барып ішпеген адамдардан қорғамын деп өткен ағамыз. Ал тамашадағы Мейірман ағамызшы, үйде ішкесі әйел айқайлап жатыр дейді, ей, концерт қоясың, ішесің, тамашада ішесің, гастрольде ішесің. Құдайдың бір күн демалысында баняда неменеге ішіп келдің десе, мынандай ішіп қой деп айтады дейді. Сен мынандайға бүйтіп аяғыңнан тұра алмай кетейсің ғой десе, енді бәріміз баняда отырып, арақ жетеді, стакан жоқ, тазеке мынандай да үйіп ішке айтады. Құдай ондайдан сақтасын. Алдарыңызда тойдың сән-салтанатымен қойылған 100-дет отырыңыздар. Мен сіздерге бір әңгіме айтып өтейін. Жақында біздің Қазақстанның елбасымыз Нұрсұлтан ағамыз өзінің құдасының ауылына Қырғызстанға барып, құда дегенді білесіздер, біз құдайымды сыйлайтын қазақпыз. Мына бір жігіт айтады дейді, базарда кездесіп қалып, құдасына, ей, қанша жыл құда болдық. Көршілеріме құдам бар деп айтып қоямын деп бір кесе шүйге деп. Ертең барамын ертесінің әйелі екеуі келсе, жаңағы жігіт бір малын сойып, құдасын құдайымдай күтеді. Бір күн күтеді, 2 күн күтеді, 3 күн күтеді, 3-ші күн жігіт әйелін шақырып алып, мына құдалардың общем ұят жоқ ғой, кетем деген сыбыс естілмейді ғой деп айтады. Сөйтсем мұндайда әйел адам тақпыр келеді, бүйтіп айтасыздай, ауылың өртеніп кетті десе, мүмкін қайтатын шығар деп айтады. Сөйтсе азанда шай ішіп отырып, ол құдеке, сіз естімеген екенсіз ғой, ауылыңыз түгеліндей өртеніп кетті десе, ой, ағайындар да жоқ еді, баратын жер жоқ, амал жоқ құдеке, сіздің үйде жатамыз деп, тағы бір мал сойдырып 1 күн жатады, 2 күн жатады, 3 күн жатады. Сөйтсе жігіт тағы да әйелін шақырып алып, мына ауылың өртенбек түгіл қырылып кетсе де кететін жоқ, не істейміз, сәпсім ұят жоқ мына құдаларда деп айтады дейді. Сөйтсе жаңағы әйел айтады дейді, ойнап айттым десе мүмкін қайтатын шығар. Сөйтсе азанда шай ішіп отырып, ол құдеке, біз 1000 жылдық құда болған соң сізге әзілдеп айтып едім, ауылыңыз аман есен екен десе, адамды сонша қорқытып, аспай отыратын болып қонда деп айтады. Соғыстан құдасын құдайындай сыйлаған қазақпыз ағайындар. Мәселен, бір қойшының баласы шетелге барып айна дегенді бірінші рет көріп, айнаға өз-өзін көріп, таң қалған ғой, айнадан адам өз-өзін көріп. Ауылда 1 метр айнаны алып көтеріп келатса, қойшы ауылда қырда. Құдықтың басынан суалып атқан қарындасы алыстан айнадан ол да күннен өз-өзін көрген ғой, үйіне жүгіріп келіп,
Apa, ağam şekelden keline geledir degen ol. Özün görmem o kayakta bilsin kardeşim. Oksamasan tumağır degende jengem de menden almay degen dep aytат deydi. Söйтсе kempir nelik dep çıktı da kempir de aynadan öz-özüne görüp үйüne жүгürüp gelip aytат deydi. Oybayav çal tur. Anam senin tentek balan kelin akilerime koymay Kudagıyım bir getip gele biregen dep aytат deydi. Söйтіп отқанда шал nelik dep tura berse bala esіктен kirip kep aynanın esik janına koyup Assalamu aleykum ata dese tura turшы жанам birinchi Құдалармен amandasып алайын dep aytат.